Еттің орнына құр сүйек берген балалар үйіндегі бүлдіршіндердің тамағын көріп жағасын ұстаған Аружан Саин мемлекеттік мекемелерді шұғыл түрде тексеруін талап етті. Еліміздің балалар құқығы жөніндегі уәкіл бөлінетін қаражаттың талан-таражға салынып жатқанына сенімді. Омбудсменнің мәлімдемесіне бүгін министрлік өз жауабын берді. Әрі қарай Қарлығаш Темірбайқызы. Балалар құқығы жөніндегі омбудсменнің айтуынша, еліміздегі балалар үйіндегі жағдай мәз емес. Берілетін тамақтың порциясы тым аз, ал алынатын азық-түлік сапасы нашар. Демек, бөлінген қаражат тиімсіз жұмсалуда. Сондықтан құзырлы органдар тиісті тексеріс жүргізсін, дейді Аружан Саин. После вот это мое личное посещение в одно из учреждений я. Бұл менің өзім барып тексерген мекеменің түскасы. Бір порцияға 15 грамм ет салынған, сорпа құрсу, салата тек қызанақ салынған, етті ет деуге келмейді құрсек. Ал сатып алынған бағасы 2496 теңге деп көрсетілген. Аружан Саинның мәлімдемесіне қатысты жауапты білім және ғылым вице-министрі Бибігүл Асылова берді. Айтылған сын Аягөз ауданы мен Түркістан облысында орналасқан балалар үйіне қатысты. Вице-министр карантинге байланысты оларды тексеру тоқтап қалғанын жасырмады. Оның үстіне қандай да бір тексеріс тағайындау үшін шағым түсірген адамның арызға жеттейді. Направим письмо в акиматы. Біз әкімдіктерге хат жолдаймыз, соның негізінде тексеру жұмыстары жүргізіліп, кінәлерге шара қолданылатын болады. Жиында айтылған тағы бір мәселе ол мүмкіндігі шектеулі балалардың жәрдемақысына қатысты. Енді оның көлемі ұлғаюы мүмкін. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау вице-министрінің айтуынша, қазір осыны реттейтін заң жобасы әзірленуде. Қырлаш Темірбайқызы, Атамекен бизнес арнасы.